Қайырлы күн баршаңызға. Үй жағдайында үйдегі бар заттардан тойымды салат даярлайтын боламыз. Ол бізде мужской каприз деп аталады. Бұл салат түрі бізде жеке-жеке ыдыста дайындалады және слой-слой, яғни қатар-қатар бойынша терка арқылы өткізетін боламыз. Бізге керек заттар: жұмыртқа, сәбіз, картоп, сыр, тұздалған қияр және тауық еті қажет. Тауық етін алдымен суда пісіріп аламыз. Піскен тауық етім видеода көріп тұрғандарыңыздай төртбұрышты қылып турап, ыдысымыздың астыңғы бөлігіне майонезді жағып, жағылған майонездің үстіне осылайша туралған тауық етін қойып, аздап тұз себеміз. Тұзды сеуіп болғаннан кейін үстіне майонез және піскен картопты дәл видеода көріп тұрғандарыңыздай теркадан өткізіп, картоптың үстіне татымына қарай тұз сеуіп, оны да үстіне майонез жағатын боламыз. Майонезді жағып болғаннан кейін тұздалған қиярды төртбұрышты қылып турап, оны да майонез жағылған картоптың үстіне сеуіп шығамыз. Бұл жерге тұз себудің қажеті жоқ, өйткені бізде қияр тұздалған. Тұздалған қиярдың үстіне де майонезді сеуіп шығатын боламыз. Әрі қарайда осы ретпен қиярдың үстіне майонезді жағып, одан кейін сәбізді татымына қарай тұздап, үстіне майонез жағатын боламыз. Одан кейін де осындай ретпен жұмыртқаны теркадан өткізіп, татымына қарай тұз, одан кейін майонезді жағып шығамыз. Жұмыртқадан кейін сырмен барлық жерін қаптап шығамыз, яғни барлық жерін сырмен жауып шығамыз. Осымен біздің мужской каприз салатымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, Айкони Фудқа тіркеліңіздер.